Төлебилік тұрғын Зыриха Маусымбекова құлпынай өсіруді қолға алған. Зейнеткер үй іргесіндегі 5 сотық жерге 2500 түп құлпынай егіп, аудандағы осы жеміс түріне артқан сұранысты тиімді пайдаланып отыр. Шаруамен әріптесін тілдесіп қайтқан болатын. Сюжет көрейік. Дәмді жидекке балалар ғана емес, барша жұрт құмар. Төлебилік зейнеткер бүгінгі таңда құлпынайдың Альбион сортын егуде. Бұл сортта алғаш 2006 жылы америкалық ғалымдар өсірген. Альбионның басты ерекшелігі үздіксіз және ұзақ жылдар жеміс береді. Бұл құлпынайды былтыр бір жігіт айтты, апа деді, осы құлпынай бар. Қалай қарайсыз деп едім, айттым, айналайын, сол құлпынайды алып кел. Мен егемін дедім. Сөйтіп, ол жігіт алып келді, жаңа апокопкада алып келді, шетелдің несі екен. Соны стаканға отырғыздық, неге, көңменен. Ол бір екі айдай тұрды, сон кейін қай уақыт отырғызуға болады деп, августтың 8-інде отырғызуға болады деді. Как раз августтың 8-інде мына жердің бәрін дайындап отырғыздық, ноябрьде уже өнім берді. Құлпынай пайдалы әрі дәмді жидек, алайда ол ерекше күтіп баптауды талап ететін кірпияз өсімдік. Сондықтан оған екінің бірі кірсе бермейді, дейді Зылиха Маусымбекова. Қыста енді соғы, бұл гүлдеп сала береді екен бұл жартық, дем алмайды екен. Қыста гүлдеп салып, не аған екен, біз оны гүлін жылып отырдық. Енді бұяқтың қысы, білесіндер ғой, үстін жаппадық, үстін жаққанда мүмкін өнім алар едік, үстін жаба алмадық. Самшылатып соғары дейді ғой. Оны балам өстейді, бәрлігін дайындап береді. Жаңа бұның да жейтін, ішетін витаминдері бар, сол витаминдерді береміз. Ал ол өз бола бермейді ғой, қызым. Жерге тықсың. Бұны жаңағы дудкасы дейді, бұны жаңағы оның дудкасын неғып отырамыз. Жұлып отырмасақ, бұл бізге өнім бермейді. Дәмі тіл үйретін құлпынайдың бұл түрі ерте көктемнен бастап, қара күзге дейін жеміс береді. Жыл санап оған сұранысы артып келеді. Қарлығаш Ізетберген, Рамазан Оспан, Түркістан 24.